Ей, бәріңе сәлем, достар! Сіздермен бірге Асылхан және мен қасымда Достарым, достар. Достар, менің сәлем, сәлем, достар, сіздермен бірге Расул. Сәлем, сәлем, достар, бүгін біз Майнкрафт ойнаймыз. Аттым сілтемеде Расул деп тіркеліп кетіңіздер. Ал және де мен қасымда YouTube аккаунт жоқ Нұржан. Бүгін біз Майнкрафтта бірінші бөлім бастаймыз. Ей, төлсейміз. Енді кішкентай ғой бұр әзірге. Жүрің, ағаш сындырамыз. Мен өзіме. Енді мен кішкене жаңа сындырып алғанмын, видеоны бастамай тұрып. Осы видеоның екінші бөлімі шыққанын қаласаңыздар, лайк басыңыздар. Арнаға тіркеліңіздер және де біз деген көптеген модтарды жазуды сіздерге үйрететін боламыз. Майнкрафтта осылай бастайды. Кез келген адам осылай бастайды. Мен біреуге топор. Ей, менде бар ғой верстак. Бопты. Мә топор. Ағашша бір асусын. Мен сол баяғы немін ғой. Шахта қазатын адам. Және де біз алдағы уақытта летсплей бастайтын боламыз. Сондықтан мен видеоларынан қалмай жүріңіздер. Біз сіздерге мұдан да один блок, скайблок, лайки блок дегендерді үйрететін боламыз. Асылханға. Мен шахта қазып жүрмін. Шықтым. Біреуің үй сала берің, аха. Бачкалар ғой мен. О, көмір факел жасаймыз. Қайда? Не? Қара. Hı. Факел сындыра берейін ба? Иә. Ай, бұл. Әзірге менде енді заттар бар. Бір шахта іздеймін енді. Өздерің не істейсіңдер ғой? Ит соғасыңдар ғой. Расул, сен қаяқтасың ал? Шахта осындай жақтарда болушы еді. Жақсы жерден Ана шықпыз, көмір иә? алып алдым. Көмір, аха. Мен шахта таптым әрине, бірақ ол қорқынышты. Көшіп кеткенсің ғой. Су, ей, енді жерге қой. Болды, мен алып. О, мына жақта не бар? Не там? Уголь. Достар, күте тұрыңыздаршы, мен стопқа қоя тұрайын. Сәлем, достар, біз осы жерден жалғастырамыз. Сәлем деп қой, жарайды. Қаяқтасыңдар ей? Просто әжетханаға барғым келіп кетті. Мен Асылханға баратырмын. Қазір Асылханға барып басым жарады. А? Жай, не барып, барып іздеп қайтып отырмын дедім да. Мұнда Суға секір. Абайла, суға секірем деп өліп қалма. Мен көрдің ба енді? Не бар сенде? А? Ештеңе. Е, Нұржан. Ой, Расул. Ақшаны әкелдің бе? А? Көп көрдің ба не? Деді. Аш! Неге? Білмеймін. Просто қаша берсін. Мен өттім. Қаш, Нұржан! Ойбай, Нурик дейді. Бұл жердің астында. Көмек! Е, түсуші болма. Ей, тұршы, Асылхан. Жүрші, адам сияқты анақтан көтерілік. Ка, мобтар шығады, жындылар. Ей, Асылхан, тупос. Не? Уже келсе енді, күтіп отырып қой, бізге тұрып береді деп. Міне. Достар, енді үйге жетіп алайық қазір. Ей, не дейсің, біз читсіз ойнаймыз. Жасқан. А, жасқанмын ба, не мен? Асылхан да. Ағады. Аға, тамақшы. Асылхан, тез атқыш, өлейін деп отырмын. Қазір, қазір. Зомби жүр. Достар, енді таң атқызып алдық. Осы үшін 5 минут күттік, ойланыңыздаршы. 5 минут күттік. Енді мен өлейін дедім. Осы жерде тұрдым ғой 5 минут бойы. Е, үй салған шығарсыңдар енді. Жоқ. Ой. Өзім саламын ба енді? Жарайды. Өзіме факел жасаймын. Кім қайда? Факел қайдасың? Сен атың факел бүгін емес. Қайдасың, Нурик? Шурик. Таудамын. Қайт үйге. Таудамын ғой. Қайт үйге. Мен де тауға Факел аттандым. жасадым. 40. Ё-моё. 40. Е, керек емес 40-тау. Или керек. Ха-ха. Бір бір жаққа баратын шығармын. Мен түнде емес шығар. Нұр болған жақта. Нұр. Мен өлтірсем бұтын жармайды. Қай тау? Ой, мен басқа тауға баратсам. Достар, видео енді аз болуы мүмкін, бірақ екінші бөлім шығар десеңіздер, тез тез шығаруға тырысатын боламын. Ей! Сындырамын. Төлемей. Ой, ішім ауырып кетті. Мына жақта жер бар. А, алайық енді. Қара. Асқан. Тиіспе ол жерге. А, а, қайдасың? Шықшы кәні. А, болды, көрдім. Жазулары шығып тұр. Хорошийсың. Нұрсың. Заттар берейін бе? Мхм. А, қолыңдағы кирканы берші, болды. Кирка? Иә, Менде қолыңда. екі кирка. Әке, бере сал біреу. Мә, Асылхан. Мына жақта, міне, лақтыра салсақ. Қоясың ба? Болса енді. Берейін бе? Не еді? Мә. А, ойбай. Екеуің шатастыра берің. Алдың ба? Иә, алдым. Жаңа бір жерді көрсетті дедіңдер ғой, қай жақ сол жақ? Жаңа бір жер көрсетіп едіңдер ғой, сол жақ қай жақта? О, үстінде тағы бар екен. О, тағы. Ай! Не вот, кім тиісіп отыр? Ешкім. Ай, Не болды? жоқ, құлап кеттім. Ойбой. Оп. Бізге железо деген зат керек, ең маңызды. Железо. Иә. Е, бір жақтан табақта енді сол железо. Асылхан. Осы үшін шахтада жүр ғой. Пышақ берейін ба, пышақ? Жоқ, керек емес. Или керек шығар. Берейін ба, қайдасың? Е, Білмеймін. кеттік, мына жаққа. Асылхан жүр ғой. Артымнан еріңдер, болды. Осы жақтардан бір железо табайық. Иә. Темір ғой. Ой, железо емес қой, мына жақтан бәрі. О, ана железо ма деп қуанып кетсем, достар, сіздер де қатып жатса, кешірім сұраймын енді. Мына қойды өлтіріңдерші. Мынаны өлтірсің. Менде екі қош бар ғой. Өлдім ана. О, Келе жатсыңдар ма? Қайдасыңдар? А, ана көрдің ба, секіріп тұрмын ба? Көрдік. Ей, суға барамын. Абел, суға түстің ғой. Суға түсемін деп, қораға түспеш. Ей, шығыңдар. Бұл су емес. Не Бұл ол? су. Ойбу. Бұл жақта ары қарай бармаңдар, тупик ары. Міне, ана жаққа барасың. О, желез! Қайда? Міне. Қайда тұр? Тиіспе, тиіспе. Сен қаза алмайсың. Жоқ. Суға түсіп кетті ма? Ha. Ей, мен неғып суға түстім? Бірге түсеміз десең. Бар. О, көмір таптым. Ой, батып жатырмын мен. Бері кел, мына жаққа кел, мына жақта жер сындырдым. Кел. Ойбай, железо. Железаны алдың ба, кім, Нұржан? Жоқ. Ойбу. Ей! Кім ұрды? Емес. Ойындаң. Міне. Екеуіңді өлтіріп тастаймын. А, менде бірақ пышақ жоқ қой. Менде екі пышақ бар. Қашыңдаршы. Пышақ берейін ба? Адамдар мені Ө, Ей! Ей, жай, ештеңке емес. Достар, енді айып етпейміз. Мен айтқаным ғой, мынада психологика деген. Не болады психтан. Железаны алдым. Молодец. Өзім сындырдым ғой. Ей! Ұра бермеңдерші, қарным ашып жатыр. Мен емес ұрған. Бұнда. Не, менде бар пышақ. Жоқ. Е, бір жақта жүрмін. Железо табамын. Или алмаз. Алмаз табу үшін мына жақта тұрмайсың ғой сен, алмаз табуға. Тұра тұршы, бір жақта. Да, бір алмаз да жоқ та. Алмаз осы жерге қойылады ғой бүйтесің. Жүр, Сани. Сани деген сен, ә, Нұржан? Иә. Аттарын қойып алыңдаршы келесіде. Сани. Менде екі сани. Нұр деген Нұржан ба деп қойған ғой. Шығыңдар үстіге. Е, бопты, кеттік, басқа жаққа барамыз, шахта іздейміз. Қаяқтасың? Асылхан, неге қоя тұрсың? Ұшпай қоймай тұршы, мен ар жаққа ұшып барып бір зат алып келемін. Қайдағы? Қуасың ба? Маған қараңызшы, достар, арам ойнайды осылар. Жарайды, достар, Расул, жиналыңдар. Неге? Давай, қоштасамыз, достар. Қаяқтасың? Осы жақтармын. Ой. Шахта ғой. Арамдар, мені күтпейсіңдер. Қайдағы, мен тұрмын ғой мына жақта күтіп екеуіңді. Мына үстіге қараңдаршы. Бір сындыршы. Артқа жүрсейші, артқа, артқа барсайшы. Ой, Жүр. Факел жағайшы. Қап қараңғы болып кеттің ғой. Бошка, менікі салынбай қалады осы видео. Ой, короче, достар, сау болыңдар. Сіздермен бірге болған Асылхан және Нұржан и Нұр. Ой, кім, Расул. Қарай. Давайсыңдар, достар.